Қымбатты отандастар, сіздерді ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамымен құттықтаймын. Биылғы Наурыз өзгерімен жаңарудың нышаны болады. Себебі күн санап мыңдаған адамдардың ой санасы өзгеріп келеді. Назарбаевтың қылмыстық режимі 29 жыл бойы жалған уәдесімен елді алдап келеді. Қоғамды үрей мен сенімсіздік жайлап алды. Полиция тәртібі орнаған Қазақстан дамымай артта қалды. Тұншыққан бостандықтың бой түзейтін уақыт келді. Біз өзгерісті қалаймыз. Отандастардың жүрегі осылай соғуда. Өзімізді қанауға, тоқтаусыз алдаға жол бергеніміз жетеді. Азаматтардың рухы нығайып, ел болашағына жауапты азаматтық қоғам бой көтеріп келеді. Халықтың осы рухынан режим қорқып отыр. Ертең қатарымыз көбейгенде олар кетуге мәжбүр болады. Осы мүмкін болу үшін бір тұтас күш болып өзгерісті жақындатайық. Қарапайым көкшар біздің қатарымыздың көп екенін көрсететін белгі болсын. Көк түс көктемнің жаңару мейрамының нышаны болсын. 21-22 Наурыз күні өз тұрғын мекендеріңізде мейрамды қарсы алуға шығыңыздар. Біз Қазақстанның азаматтары ретінде елдің иесіміз, ел болашағына жауаптымыз. Қазақстанды қуатты, өркениетті дамыған және әділ қоғамы бар. Ел жасайтын, сізбен біз Қазақстанның демократиялық таңдауы халықты қозғалысы. Өзгеретін уақыт келді. Алға Қазақстан!